Ассалаумағалейкум қазақ халқы. Бүгінгі біздің обзорда Қытайдың мықты смартфоны Poco F3 5G деген смартфон. Жалпы коробкасы осындай. Біздегі версия қара цветті версиясы 8 ГБ оперативный память және өзінің памяті 256 ГБ. Коробкасының ішін ашып қарайық. Так, бізде мынандай коробка бар екен. Бұның ішінде чехол орналасқан, силиконовый, обычный. Содан соң смартфонның өзі, пока былай қоя тұрайық. Так, мына жерде блок питания. Блок питания бізде 33 ваттық блок питания. Былай айтқанда жақсы блок питания ғой. Так, содан соң бізде мынандай USB проводы бар. Және мына жерде бізде қазір ашып көрейік. Мынадай проводы бар. Оны не үшін арналғанын сосын айта кетемін. Пока мына лишний заттарды алып тастайын. Мешать етпес үшін. Так. Смартфонның өзіне келетін болсақ. Так, қалай көрсетейін? Түрі осындай. Арт жағы осындай. Так, мында екі үлкен камерасы бар екен. Үшінші кішкентай камерасы бар. Оның жанында бізде мына жерде получается микрофон бар және вспышка. Мұнда ең бастапқы камера 48 мегапиксельдік камера орналасқан. Так, артында мынандай жазуы бар. Poco 5G, яғни 5G интернетті поддерживать етеді. Артқы жағы мынау бізде пластмасса емес, артқы жағы стекло болып саналады. Стекло, получается, артындағы стеклосы мен алдындағы стеклосы. Так, Gorilla Glass 5-ші версияға жатады. Ол деген сөз, өзіміздің қарапайым тілмен айтсам, соққыға шыдай алатын стекло, яғни стекло сына қоймайды және царапина ала бермейді. Вот. Интернетте еще жазылған, мына шетіндегі рамкасы алюминийден жасалған деп жазылған, бірақ былай саусақпен ұстап сезіп қарап көрсек, бұл бізде алюминий емес, как будто не сияқты, пластмасса сияқты сезіледі. Вот. Так. Енді бізде кнопкаларға тоқтала кетсек, оң жағында бізде көрсете аламын. Оң жағында дыбысты көбейтіп азайтатын кнопкасы орналасқан. Оның астында кнопка блокировки, телефонды сөндіріп қосатын кнопкасы бар. Жоғарысында бізде, так, жоғарысында микрофоны бар. Мына жерде динамикасы бар. Наоборот, мына жерде динамика орналасқан, микрофон және көріне ме, көрінбей ме, мұнда инфракрасный порт орналасқан. Ол деген сөз, осы телефонмен телевизорды басқаруға болады деген сөз. Яғни пульттің орнына қолдануға болады. Так, астында бізде не орналасқан көре кетейік. Астында сим-карта салатын жері бар, зарядка тығатын жері, микрофоны және динамикасы орналасқан. Мұнда байқадыңыздар ма, астында бір не жетпейді, радион. Ол наушникке тығатын жері жоқ, мынандай 3,5 дюймдік радион болады ғой обычно. Сондай радион жоқ, бірақ оның орнына мындағы зарядка тығатын жерге сол наушник тығуға болады. Бағана ең басында көрсеткен провод, мына қазір көрсете кетейін тағы. Осы провод арқылы, переходник арқылы былай тығасызда, мына жерге обычный наушникке тығып музыка тыңдасаңыздар болады. Так, енді мына сим-карта салатын жерін ашып көрейік. Қанша сим-карта поддерживать ететін көрейік. Флешка салына ма, салынбай ма. Так. Қараңыздар. Так, бірінші сим-карта, екінші сим-карта. Мұнда флешка салынбайды. Сондықтан, егерде сіздер ойынды көп ойнайтын болсаңыздар, фото, видео көп түсетін болсаңыздар,
онда сразу 256 гигабайттық версиясын сатып алғандарыңыз жөн болады. Өйткені 128 гигабайт бітіп таусылып қалады. Неге таусылып қалады? Өйткені мына камералары фотоға жақсы түсіреді. Сондықтан памяті көп алатын болады фотолар. Айтпақшы, камерасына тағы тоқтала кетсек, мында былай внимательно қарайтын болсақ, көріне ме сізге, көрінбей ме? Внимательно қарайтын болсақ, камералар алдыға жылжып тұрады. Екі сатыдан тұрады. Неге алдыға жылжып тұрады? Өйткені мында әртүрлі функцияларды, әртүрлі режимдерді поддерживать ететін жақсы камералар орналасқан. Так, мында 3 камера деп айттым ғой бағана. Ең бастапқы камерасы 48 мегапиксель, екінші камерасы широкоугольная камера 8 мегапикселдік, және макро камерасы бар, үшінші камера. Ол 2 мегапиксель. Негізі үшінші камера бесполезна камера, өйткені сіздер оны қолдана қоймайсыздар. Так, артын дизайнын айттым. Мында бізде, получается, экранына қарасақ, экраны AMOLED матрица, яғни цветі сочный болып жасалынған. Бірақ былай қарасаңыздар, 160 мың теңгеден басталатын смартфондар, кез келген компанияның смартфоны, бүкіл смартфонда 160 мың теңгеден басталатын AMOLED матрица орналасқан. Сондықтан таңғалудың да негізі қажет жоқ негізі. AMOLED матрица. Сосын бізде бұл экран 120 Гц поддерживать етеді. Оны міне настройкаға кіреміз, экранға кіреміз. Частота обновления экрана. Мында 120 Гц. Ол деген сөз анимация прям плавно жұмыс істейді деген сөз. Міне разницасы көрсетілген. 120 Гц плавно жұмыс жасайды. Так, AMOLED 120 Гц. Размері 6,67 дюйм. Яғни телефонның экраны өте үлкен. Бірақ бұның плюсы, егер фильм көп көретін болсаңыз, ойын ойнайтын болсаңыз, осы экран сіздерге ыңғайлы болып саналады. Бірақ былай айтқанда, көп кісі уже үлкен экранға да үйреніп қалды. Солай. Так, экранын айттым. Настройкасына кіріп несін көрейікші. Қараңыздар, мұнда оболочка MIUI 13-ші версия, Android 12-ші версия. Менде бағана айтқанымда 256 гигабайттық версиясы телефонның. Миына келетін болсақ, мұнда бізде айда кіріп көрсетейін сіздерге. Так. Оперативный память 8 гигабайт. Миы процессоры, мұнда мықты процессор тұр, Snapdragon 870 деген. Былай айтқанда, бұл процессор кез келген жұмысты өте тез атқарады. Ойындарды максималды настройкада поддерживать етеді. Ең жаңа процессор болмаса да, ең мықты процессорлардың бірі болып саналады. Так, бұл телефон NFC поддерживать етеді, соны да көрсете кетейін сіздерге. Мінеки галочка қойылып тұр. Яғни поддерживать етеді деген сөз. Экраны бір уақытта қанша саусақты сезетінін де көрсетейін. Так, ол үшін мен саусақ қазір 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Так, 10 саусақты бір уақытта сезе алады. Антутуда қанша балл жинайтынын да көрсетейін. Кейбір кісілерге бұл өте маңызды. 692.868 балл. Ол деген сөз. Бұл балл енді өте жақсы балл. Не дегенмен ойынға арналған процессор тұр ғой. Так. Камерада фотоға түсіріп көрсетейінші ғана. Қазір. Мынандай екі затты ала салайық. Любой зат.
түске түсетін. Так, мында по отдельности бірінші 48 мегапиксельді камерасын көрсетейін. Так, сырт жүріш камераларын что-то қолмен ұстап тастаған екем қазір. Так, мына жерде настройкада ещеға кіреміз. 48 мегапиксельді отдельно таңдаймыз. Опа. Фотоға түсірдім. 48 мегапиксел. Качествосы жаман емес. Качествосы нормальное качество. Так, енді екінші камера бағана широкоугольный камера дедім ғой. Соны да тексере кетейік. Ол үшін мына жерде 1x деп тұр ғой, соның сол жағында кнопка бар. Соны бассақ широкоугольный камера қосылады. Мінекей, мысалға мында обычная камера, широкоугольный камера осындай. Фотоға түсіреміз. Кіреміз камераға. Енді обычная камера қарағанда широкоугольный камераның качествосы нашарлау болады. Содан соң макросъемка, үшінші камера, керек емес камера негізі. Ол үшін мына жерге басамыз. Содан соң мына макро деген таңдаймыз. Ол жақын жерде фотоға түсіру үшін, арналған түсіру үшін. Мысалға мінекей. Өте жақын жерде кішкентай жазуларды көру үшін арналған камера. Қазір фотоға түсіре салайын мысалға. Так, фокусировка дұрыс жұмыс істемейді что-то. Мінекей фотоға түсіре салдым. Жақын жерде фотоға түсіру үшін арналған камера макросъемка деген. Алдыңғы камерасы бізде 20 мегапиксел. Қолымда фотоға түсіре салайын. Качествосы жаман емес. Так, не айтқан жоқпын. Экранын айттым, камерасын айттым, корпусын айттым, зарядка анау-мынауын айттым. Тағы не қызықты? Айтпақшы, ойын ойнайтын адамдар болса, енді бұл видеоны ойын ойнайтын адамдар көп көреді ғой, не дегенмен. Бұл телефон жайлы. Сондықтан PUBG-ға кіріп көрсетейін, қандай качествода не қылатын, максималды качествосын. Процессоры 870 Snapdragon болғандықтан, бұл ойынды телефон графигі, ойынның графигі максималды түрде болады. Так. Загрузка. Настройкасын сразу кіре кетейік. Мұнда бізде графикті қараңыздар. График ультра настройкада поддерживать етеді. Ультра және частота кадров ультра. Бірақ мұндағы ультра HD деген қосылмайды. Еще бізде мұнда максимумға қойса графикті. Мына жерде частота кадровты экстремальныйға қоюға болады. Экстремальный деген сөз, по-моему, 120 Гц поддерживать етеді деген сөз. Вот, окей. Применить. Мына жерде тренировочный режимға кіріп көрейін. Бір көрсетіп шығайын сіздерге. Так,
графигі осындай. Мына жерде яркость максимум қойсақ. Шустрый жұмыс істейді. Мен 4 саусақпен ойнаймын, бірақ редко ойнаймын, шыны керек. Жалпы осылай. Так. Айтпақшы, динамикына келетін болсақ, мұнда стереодинамики, яғни музыка, видео көрген кезде екі жақтан шығады звугі, астынан да шығады, жоғарыдан да шығады. Астында звугі қаттылау шығады. Астында динамикадан звук қаттылау шығады. Қазір көрсетейін. Түнгі уақыт, сондықтан дауысын қатты шығара бермейін, адамдар ұйықтап жатыр. Так, динамикасы солай. Бұның батарейкасы айтпақшы 4520 миллиампер. Ол аздық етеді. Қазір просто адамдар 5000 аз дегенде 5000 миллиамперға үйреніп қалған. Ой, жалпы не айтайын, қорытындылай кетсек, Xiaomi компания осы смартфоны өте жақсы шығарылған. Қатты ұнаған жері бұның экраны, AMOLED экран, 120 Гц, 6:67 дюйм, енді на вкус и цвет дейді ғой, размер маған лично үлкендеу енді. Так, плюсы ол экраны, біріншіден. Екінші плюсы ол процессоры, 870 Snapdragon игровой процессор. Үшінші плюсы бұл стереодинамики, астынан да жоғарыдан да звугі мықты шығады. Так, дизайны да өте әдемі. Былай қарасақ, бұл богаты көрінеді, қымбат көрінеді, стильді көрінеді. Вот. Тағы қандай плюсы бар? Плюстары сонда енді. Минустарын айта кетсек, минусы ол біріншіден 3,5 дюймдік разъем жоқ, былай айтқанда наушник. Былай айтқанда мысалға зарядкада тұрған кезде сіздер наушникпен музыка тыңдай алмайсыздар бір уақытта, проводные наушникімен. Оның выходы, беспроводные наушники алсаңыз, сол кезде зарядкада тұрған кезде беспроводные наушникпен музыка тыңдап фильм көрсеңіздер болады. Екінші минус ол флешка салынбайды. Бір кісілерге бұл үлкен минус болып саналады, сондықтан оны тоже айта кетейін. Так, тағы қандай минусы бар? Пока что осы екі минусты көріп тұрмын. Бірақ жалпы айтқанда Xiaomi компаниясының смартфондарында үлкен минустары бар. Оны мен келесі видеода айта кетемін. Келесі видео тезірек шықсын десеңіздер, осы видеоға лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Айтпақшы, осы смартфон сіздерге қалай ұнады ма, ұнамады ма, өз ойларыңызды комментарийға жаза кетіңіздер. Және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Соңына көргендеріңізге рахмет айтамын. Сау саламат болыңыздар.